Жаңа жылдан бастап жол қозғалысы туралы заңға толықтыру енгізілді. Ертеңнен бастап заңнамаға енгізілген түзету өз күшіне енеді. Соған сәйкес енді 12 жасқа дейінгі балалар автокөлікте балаларға арналған орындық немесе арнайы белдікпен ғана тасымалдануы қажет. Сонымен қатар күндіз көліктің жарығын міндетті түрде жағып жүру тиіс. Полиция қызметкерлері тоқтатқанда жүргізушілер көліктен шықпау керек. Сенімхаттың да мәселесі шешілді. Енді кез келген адам көлікті сенімхатсыз жүргізуге болады, алайда оның аты жөні сақтандыру полисінде жазылуы тиіс. Жаңа ережеге қатысты құқық бұзушылық орын алған жағдайда жүргізуші әкімшілік кодекс негізінде 5 айлық көрсеткіштегі айыппұл төлейтін болады. Егер заңды 3 рет бұзса, онда 6 айға жүргізуші куәлігінен айырылады. Астана қаласы әкімінің орынбасары Андрей Лукиннің төрағалығымен өткен жол қозғалысы ережесін түсіндіру жөніндегі семинар кеңесте тәртіп сақшыларынан жаңа жол қозғалысы ережесін бұзған жүргізушілерді бірден жазаламай, оларға ескерту жасау туралы өтініш жасалды. Менің ішкі істер департаменті басшылығына айтарым бар. Ертеңгі күннен бастап азаматтарымыздың бәрінің бірдей енгізілген жаңа талаптармен жете танысуға, оны орындауға мүмкіндігі болмайды. Сондықтан да бірінші уақытта түсіністікпен қарайық деген өтінішіміз бар. Айыппұл салмастан бұрын түсіндіру жұмыстарын жүргізу керек. Себебі жол ережесін бұзушылық көбейіп кетеді.